Венесуэлда үкіметке қарсы наразылық шарасы барысында 40-қа жоқ адам қаза тапты. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы басқармасының комиссары Роберт Кольвилл мәлімдеді. 26 адам үкіметтің әскерилерінің қолдан қаза табуы мүмкін. Бұл оқиға қаңтардың 22-сі мен 25-сі аралығында болған. Тағы 5 адам кедей аудандарда заңсыз тінту кезінде өлтірілген. Мұндай шаралар наразылық шарасы орын алған аудандарда жиі болып тұрады. Тағы бір азамат наразылық шарасы барысында тонау барысында кісі қолынан қаза тапқан деседі. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымының дерегі бойынша билік өкілдері бірнеше күннің ішінде 850 адамды тұтқындаған, олардың қатарында 77 бала да бар. Кейбір жасөспірімдердің жасы 12 жасқа жетпеген. Тек 23 қаңтарда наразылық шарасы өткен күнде 696 адам қамауға алыныпты. Бұл соңғы 20 жылда болмаған ең ірі көрсеткіш. Бұл көрсеткіш тек қана бір күнде тіркеліп отыр. 10 қаңтардағы Николас Мадуроның екінші мәрте президенттікке тағайындалғаны Венесуэладағы жаңа наразылық шарасына алып келді. Оппозиция өкілдері бұл сайлаудың нәтижесіне көңілдері толмай отыр, себебі сайлауға ешбір оппозицияның кандидаты қатыспағанды. 23 қаңтар күні Венесуэланың ұлттық ассамблеясының төрағасы Хуан Гуайдо өзін өзі уақытша президентпін деп жариялады. Ол Венесуэланың билігін тазартып, еркін сайлау ұйымдастыруға уәде беріп отыр. Өзін өзі тағайындаған президентті ресми түрде ақш, канада мен көптеген латын америка елдері қолдап отыр. Венесуэла. Еуропаның оңтүстік елдерінің лидерлері Кипрде жиналды. Олар көші-қон саласы, қауіпсіздік пен энергетикалық кооперация мен Брексит сауалын талқыламақшы. Саммитке Португалия, Мальта, Грекия, Италияның үкімет басшысы мен Францияның президенті келді. Испания болса, бұл шараға сыртқы істер министрін жіберіпті. Талқылаудың баршасына Кипр республикасының президенті төрағалық етті. Кездесуде ең көп талқыланған сауалдың бірі ол көші-қон сауалы еді. 2015 жылы Ливия мен Сирияда орын алған әскери қақтығыстан зардап шеккен азаматтарға байланысты Еуропа тоқырауға ұшырады. Африка мен Қиыр Шығыстан миллиондаған адам теңіз бен Түркия арқылы Еурокеңестің аумағына енуді көздеген еді. Кейбір елдер босқындарды қабылдаудан үзілді-кезілді бас тартса, енді бірі адам көп шоғырланған азаматтар бар. Орталықтар қалай жұмыс жасайды деп бас қатырып отыр. Италияның үкімет басшысы Джузеппе Конте кейбір елдер босқындары бар. Кемелерге байланысты көмек қолын созғысы келгендігін айтты. Сицилияның жағалауында құтқарылған азаматтары бар кеме тұр. Ол немістің гуманитарлық ұйымына тиесілі. Кеменің ішінде 47 адам бар. Оларды Ливия жағалауынан құтқарып алыпты. Италия әлі күнге дейін босқындарды қабылдаудан бас тартып отыр. Олар өзге елдерде азаматтарды қабылдауы тиіс дейді. Бұл шешім Еуропа үшін сынақ. Мен бірнеше мәрте Еуропаға қауіп төніп тұр деп ескерткен едім. Себебі бірлесе отырып ортақ шешімді таба алмадық. Бұл шешім біздің құндылықтарымызға сәйкес келмеді. Сондай-ақ кездесудің қатысушылары энергетикалық қауіпсіздік пен табиғи газды өндіру сынды Брексит сауалында талқылады. Мәселен, Францияның президенті Еурокеңес Ұлыбританиямен келісімнің өзгеріске ұшырамайтындығын жеткізді. Сондай-ақ ол қос тарапты ең ашар сценарий ешқандай келісімнің болмауына дайындалу керектігін атап өтті. Солтүстік Кореяның лидері елдің экономикасын көтеру үшін көмірге басты назар аудармақ. Көмір индустриясы экономиканың дамуына үлес қосады. Алайда бұл отынды жағу адам денсаулығына зиян, себебі көмірдің түтіні ауаны ластайды. Солтүстік Кореядағы электр энергиясының жартысына жуығы 7 ТЭЦ-тен алынады. Сондай-ақ жарық өндірілетін мазут электростанциясын қосыңыз, қалған электр жарығы гидроэлектростанциясынан өндіріледі. Десек те азаматтардың басым көпшілігі көмір жағып үй жылытып тамақ пісіріп отыр. Солтүстік Корея ластанған ауадан қаза табатын жандардың арасында көш бастап тұр. 100 мың адамға шаққанда 238 адам қаза атабатын көрінеді. Бұл оңтүстік Корея қарағанда 10 есе көп көрсеткіш. Сондай-ақ бұл цифрлар Қытай мен Үндістаннан да асып түсті. Солтүстік Кореяда суы екі қалдықтарын есептейтін фильтрдің қажеті жоқ. Ол кезде ауа ластана түседі. Десек те көптеген солтүстік кореялықтар көмірден бас тартуы екі талай. Елдің аумағында аштық басым, тамақты жарып ішпеген жандар ауаның сапасына мән бермейтіні бесенеден белгілі.
Егер біздер күлмен демалмасақ, шаңнан қаза таппаймыз. Алайда осы жер болмаса, біздер өліп қаламыз. Таңнан бастап, бөшкенің ішінде қанша күріш қалғанын есептеп, қанша отын қалғандығын жазып отыруымыз керек. Осы орайда оңтүстік кореялықтар ластанған солтүстік Кореяның ауасынан қорқатын болып шықты. Осыған байланысты қос елдің лидерлері орманның оталуын тоқтатпақшы. Зерттеулерге сәйкес оңтүстік Кореяға солтүстіктен ластанған ауаның 20% келетін көрінеді. Бразилияның Брумадиньо қаласында азаматтар қаза тапқан жандарды еске алу үшін жиналды. Аталмыш шаһарда қайғылы оқиға өткен жұмада орын алғанда. Жергілікті бұлақты күл қоқыстан адағылатын бөгет құлап түсті. Салдардан 84 адам мерт болды. Тағы 276 адам үстісі жоғалған жандардың тізімін толықтырыпты. Құтқарушылардың сөзінше олар да қайтыс болуы мүмкін. Отбасымның ешбір мүшесі зардап шеккен жоқ, бірақ осы жерге қаламыздың бір жанұядай болғаны үшін келіп тұрмыз. Барлық азаматтар білсін, біздің бірлігіміздің мығым екендігін естісін. Қаза тапқан марқұмдар танымасам да, оны бір жерден көру мүмкін, көшеде жүріп немесе автобустан кездестіруінде ғажап емес. Осы уақытта қалада марқұмдарды қаза тапқан жандарды жерлеу рәсімі басталды. Азаматтар тынбай жұмыстанып жатыр. Шағын қала мұндай трагедияға дайын болмай шықты. Менің әпкемнің ұлы қаза тапты. Дайыр үсті-үсі жоғалып кетті. Менің жанымда тұрған әйел адамның да күйеуі қайтыс болыпты. Ол компанияда, ол 40 жыл жұмыс жасаған, ол 10 жыл бұрын жұмысқа қайтып келген еді. Міне бүгін табытта жатыр. Қаланың жарты тұрғыны үйлеріне табытпен оралды. Неге? Металлургияның қалдықтары әкімшілік ғимаратының қасында құлаған. Аталмыш ғимараттың қасында тұрғын үйлерді орын тепкен екен. Оның ені 150 метрді құрайды. Оның ұзындығы бірнеше шақырымға жалғасып жатыр. Құтқару іздестіру жұмыстары бірнеше аптаға созылуы мүмкін. Бөгеттің қасында әкімшілік ғимаратты неге салады? Бұл барып тұрған қылмыс. Олар осы жерде менің шенімді тірілей көмді. Күйеу бала мен оның жұмыстастары жоғалып кетті. Қанша бала жетім қалды, қанша адам туыстарынан айырылды. Олар тек бұл жағдайды қайғылы оқиға деуден аспай отыр. Мысалы, цунамиді қайғылы оқиға деп атауға болады. Вале компаниясының өкілдері зардап шеккен азаматтарға көмектесу үшін барын салып жатқандықтарын жеткізді. Аталмыш компания әлемдегі ең үлкен кен орны. Олар қаза тапқан марқұмдардың жақындарын арнап өтемақыны жергілікті билік өкілдері төлеп реттейді. Сондай ақ жергілікті өзенге арнайы бөгет құрастырмақшы. Ол бөгет өзенді күл қоқыстан тазартуға өз септігін тигізбек. Бірақ атқарушы билік өкілдері кен орнында жұмысты тоқтатқан. Олар лицензияны қайтарып алуды қарастырып жатыр. Әзірге неліктен дамбының құлағандығы белгісіз. Жақында немістің компаниясы тексеріс жүргізген кезде ешқандай олқылықты таппапты. Мына бірегей емхананың емделушілері өз күндерін йогадан бастайды. Сізге мұнда медициналық емшара ұсынылмайды. Керісінше, мұнда белгілі бір дәрі-дәрмекке деген тәуелділіктен арылуға көмек береді. Ол үшін баламалы әдіс қолданылады. Осылайша ыстық тастармен массаж жасай, бұлшық еттерді жібітіп, қан айналымды жақсартады деп саналады. Балшықты процедураларды тер ауруларына шалдыққандарға ұсынады. Бұдан өзге бір адамға арналған сауна мен детоксикацияға арналған булы залдар да бар. Бұл орталық Үндістандағы Бангалор қаласында іске қосылған. Адамзат қозғалғыш жаратылыс, оның санасы, денесі мен рухы бар. Осы үшеуі денсаулықты сақтау мен сауығуда үлкен рөл атқарады. Органдарды бөлек-бөлек қарастырғанда физикалық кейпін байқайсың, ал ағзаны жалпылай қарастырғанда кешенді көзқарас талап етіледі. Натуропатия мен йога секілді ежелгі ғылымдар адамды бүтіндей қарастырады. Дертті түбегейлі жою үшін мұнда неше түрлі әдістер қолданылады. Жаппай сыйыну мен тамақтануды бақылауға дейін. Емделушілерге тек өсімдіктен жасалған тамақ беріледі. Әр тамақтануға 30 минут уақыт бөлінген, себебі тағамды ұзағырақ шайнау қажет. Әдетте түскі асты 10-15 минут қабылдаймыз, себебі жұмысқа асығамыз, яғни тез жеу әдеті қалыптасқан. Ал мұнда тағамды 30 минуттан кем емес уақытта жеу керек. Мен дәрілерді 3 ай бойы қабылдадым. Ұзағырақ қабылдауға тиіс едім. Алайда ешқандай өзгеріс болмады. Ал мұнда еш нәрсеге тәуелді болмайсың. Өз-өзіңді емдейсің. Десек те, дәстүрлі медицина дәрігерлері емделудің балама әдістері тек алдын алу шаралары ретінде көмектеседі дейді.
Олар дерттерді емдемейді, емделу үшін қарапайы медицинаға жүгіну керек. Баламалы медицина аурулардан сақтайды, алайда егер адам ауруға шалдықса, жедел түрде дәрі-дәрмектің көмегімен емделу қажет. Диссекция аталмыш емхананың қызметкерлері дене өздігінен жазылатынын айтуда. Емшара дәрігерлер бұл үрдіске тек септігін тигізеді деседі. Еурокомиссия ақыштың майбір шақтары қайта өңделсе, био жанармайға айналады, жарайды деген қорытындыға келген. Ол майбір шақтарды қолдану мүмкіндігін 2021 жылдың 1 шілдесіне дейін растады. Ескере кететін жайт, егер өнімнің сапасы Еуроодақтың экологиялық өлшемдеріне сай болса, мерзімді 2021 жылдан 2030 жылға дейін создырмақ. Комиссия бүгін Америкадағы мәмбір шақтардың экологиялық сызбасы Европадағы ауыл шаруашылығына арналған экологиялық стандарттарға сәйкес келетінін шешті. Бұл бүгіннен бастап американдық мәмбір шақтарға Еуроодақ нарығына түсу жеңіл болатынын білдіреді. АҚШ президенті Дональд Трамп өткен жылдың шілде айында Еуроодақтан келетін импорттық автокөліктерге баж артпауға келісім берген еді. Аталмыш шешімге ол Еурокомиссия төрағасы Жан-Клод Юнкермен өткен келіссөздерден соң келген болатын. Тараптар өзара автокөліктік емес тауарлармен бажсыз саудаласуға келісті. Бұдан өзге Еуроодақ американдық майбір ұшақ пен сұйылтылған табиғи газдың импортын көбейтуге бет бұрған. Ал Еуропалық сот Еуроодақ пен Канада арасындағы еркін сауда аймағы жайында келісімді қарастыруда. Ол келісім шарттың сынаушыларының арыздарына сүйеніп, шешім қабылдауы тиіс. Олар келісім шарттың тек ірі кәсіпкерлеріне және трансұлттық корпорацияларға тиімді екенін жеткізді. Олар сонымен қатар мемлекет пен инвесторлар арасындағы келіспеушіліктерді шешу механизмінде сынға алды. Жуырда соттың аға кеңесшісі және бас прокурор Ив Бот келісім шарт еуропалық заңнамаға сай келетіндігін жеткізді. Бұл соттың келісім шарты қолдайтынын білдіреді. Шешім алдындағы 4 ай ішінде жариялануы тиіс. Еуропарламент 8 қамти алатын экономикалық және сауда келісім шартын 2017 жылдың ақпан айында бекіткен болатын. Ережелердің басым бөлігі уақытша негізде қолданылуда, алайда барлық тармақтар ұлттық үкіметтермен ратификациялануы тиіс. Француздық өрмекші адам Ален Робер кезекті жеңісіне қол жеткізді. Бұл жолы ол 47 қабатты зәулім ғимаратты бағындырды. Ешқандай сақтандырусыз. Ал төменде оның әрекетін бақылауға ондаған көрермен жиналған. Мен осы жерден жүріп бара жатқан барлығы жоғары жаққа қарапты. Бастапқыда ештеңе байқамадым. Кейін әлде біреудің ғимаратқа өрмелеп жатқанын көзім шалды. Таң қалдым. Өзіне қол салғысы келіп жүрме білмедім. Десек те алаңдатпай қоймады. Оны көріп қатты таң қалдым. Қарапайым адамдар мұндайды істемейді. Бұл оның әдеттегі кәсіп екенін білгенде сақтандырусыз екенін көрдім. Робертің қанжығасында ондаған биіктіктер бар, басым көпшілігін сақтандырусыз жасайды. Ол Empire State Building, Эйфель мұнарасы мен Дубайдағы Бурдж Халифаны бағындырды. Бұл жолы альпинист 200 метрлік ғимараттың шыңына сәл ғана жетпей төмен түсе бастады. Төмендегілер оны қошеметпен қарсы алуда. Олардан бөлек өрмекші адамды полиция қызметкерлері де күтіп тұр. Әдеттегідей заң алдында жауап беруге тура келеді. Оңтүстік Африкадағы жойылып кеткен Квенинг мекенінің кейпі осындай болған. 200 жыл бұрын ол қазіргі Йоханнесбургтың шетінде орналасқан еді. Археологтар оның түрін лидар технологиясының көмегімен қалпына келтірген. Құрылғы қоршаған кеңістіктің бейнесін жарық импульстарын шығару арқылы үш жақты сурет құрастыруға мүмкіндік береді. Ол құрылғыда көрінеді, кейін құрылғы көріну нүктесін үш өлшемде анықтайды. Квинен кезінде жүздеген үйлері бар көркейген қоныс болған, азаматтық шиеленіс нәтижесінде құлдыраған деп саналады. Бүгінгі таңда оның орнында Цвана ұлты өмір сүруде. Оңтүстік Африканың отаршылдыққа дейінгі тарихы жайлы жазбалар қалмаған соң біздер лидар технологиясының көмегімен тарихтың орнын толтырудамыз. Ендігі кезекте археологтар Африканың бай тарихи мұрасын жіті зерттеуге үмітті.